Assalamualaikum, қайырлы күн. Қалайсыздар? Денсаулықтарыңыз үй шамар есен ба? Сіздер мен Алмас Ақын, психосоматолог, практик, қаржыгер, экономист, рухани жаңару орталығының президенті. Бізде қазір 14 мемлекеттен шәкірт бар. Шәкірттердің саны 10 мыңға жуық болып қалды, құдай қаласа. Бәріңізді өзімнің осы қасиетті Рамазан айындағы беріп жатқан мейір махаббатпен сіздерге үйретіп жатқан дәрісіме қош келдіңіздер деп айтқым келеді. Иә, кеше менің туған күнім болды, рахмет. Уже құттықтап жатыр. Дауыс қалай шығып жатыр? Бағалап қойсаңыздар, 1 мен 10 арасында қалай шығып жатыр? Өте жақсы болса 10 балл, нашар болса 1 балл, орташа болса 5 балл. Сонымен бірге мінекей бұның аудио нұсқасы да жазылып жатыр. Telegram каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Telegram-ға кіріп Алмас Ақын деп латынша терсеңіздер, менің Telegram каналым шығады. Жан әлеміне саяхат деген канал. Сол жақта менің бүкіл соңғы тікелей эфирлердің аудио нұсқасы сол жақта сақталып тұр. Тегін көшіріп алып, көлікте де, таксиде де отырып тыңдап алсаңыз болады. Сапалы, әдемі дауыспен. Бүгінгі тақырып бізде психосоматика әлеміне арналады. Оның ішінде ісік жайлы айтамыз, рак ауруы жайлы айтамыз. Рак ауруы неден пайда болады, қайдан пайда болады? Оның артында тұрған психосоматикасы қандай, және де мидағы рактан бастаймыз. Мидағы рак неден пайда болады? Келістік па? Кім қай қаладан қарап жатыр? Жазып қойсаңыздар. Кім қандай курсыма қатысты, қатысып жатыр? Тоғыр жазып қойсаңыздар. Мен оған дейін тақырыпты жазып қойым, мына жерге астына. Қазір. Так, мидың ісігі деп қояйын, иә. Рак мозга. Дауыс қатыспағам, Шымкент, Өскемен дейді, өте қуаныштымын. Рахмет туған күнімен құттықтағаныңызға. Кеше өтті туған күнім, Аллаға шүкір. Дауыс өте жақсы деп жатыр. Аллаға шүкір. Олай болса бастайық. Жалпы қалай ойлайсыздар, ауру деген не ол? Ауру деген не ол? Бұл бізде, қателеспесем, үшінші дәріс. Иә, үшінші дәрісіміз. Алғашқы дәрісіміз бас жайлы болды, одан кейін бас аурулары жайлы, одан кейін амнезия болды. Бүгін үшінші дәрісіміз осы мидың ісігі, немесе рак мозга. Рак мозга. Бұл үшінші дәріс. Егер алғашқы екі дәрісті көрмеген болсаңыздар, ол YouTube каналымда сақталып тұр, және Telegram каналымда сақталып тұр, және де осы Instagram-да сақталып тұр. Көрсеңіздер болады, құдай қаласа. Біз қай кітап бойынша жүріп жатырмыз? Мінекей, Валерий Сенниковтың «Возлюби свою болезнь» деген кітабы бойынша психосоматиканы қарастырып жатырмыз. Аурулардың психосоматикасын қарастырып жатырмыз. Және де Валерий Сенников бұл менің психосоматика әлеміндегі бірінші алғашқы ұстазым. Жалпы психосоматика әлемін зерттегіңіз келсе, осы кітаптен бастағандарыңыз дұрыс болады деп ойлаймын. Жеке өз басыма Гаймриттен жазылуыма осы кітап маған септік болды, септік жасады. Сонымен, ми ісігі неден пайда болады? Осы орайда бір қиссаны айтқым келеді. Осы қиссанды да осы кісі айтқан болатын кезінде. Баяғыда мынау шығыс императоры, шығыс мемлекетінің императоры, Цин империясының императоры қатты ауырып қалады, сырқаттанып қалады. Көптеген емшілер келеді. Әлем бойынша емшілер келеді, емдей алмайды. Сонда бір уәзірі айтады, осы бір батыс жақта бір мықты емші бар, ақылды дана емші бар, сол кісі барлық аурулардың неден пайда болатынын біледі екен. Мүмкін сол кісіні шақыртамыз дейді. Сосын жа император әбден аурудан
жабыркап жалыккан болу керек, мен өзүм барамын дейді. Сөйтіп өз барат сол жаңағы ұстаздың алдына. Сонда ұстаз айтады, мен емді жазбаймын. То есть ем беретін мен емеспін дейді. Бірақ аурулардың ең негізгі үш себебін білемін дейді. Бірінші себебі ол миссиясыз, мақсатсыз өмір сүру. Яғни қазақша айтқанда қаңбақ шалдың позициясында өмір сүру. Қандай қай жақтан жер үрлейді, сол жаққа қарай дөңгелеп кете береді. Соның артын дөңгелеп кете береді. Ол дегеніміз ол адамның өзінің бір позициясы жоқ. Кім не айтса соған келісіп кете береді. Біреу оң десе сол оң дейді, сол десе сол дейді дегендей ғой. Яғни өзінің нақты бір жүріп баратқан бағыты жоқ деген сөз. Ондай адам ауруға ұшырайды екен. То есть ауру оған қысқа мерзімді мақсат тудырады. Қысқа мерзімді мақсат, яғни жазылу мақсат. Ауырған адамның бірақ мақсаты болады, ол жазылу тек қана. Сол секілді, яғни Алла Тағала оған сол ауру арқылы сен мақсат қоймай атсың, мақсат қой деген бір белгі болуы мүмкін. Екінші себебі бұл іште жылдар бойы сақталған өзіне немесе адамдарға немесе қоршаған ортаға деген қатты ішкі агрессия. Агрессивті, негативті эмоциялар сыртқа шығарылмай қалған. Мысалы, ашу, реніш, ыза, қызғаныш, кек. Міне осындай әртүрлі негативті эмоциялардың іште сақталып тұруы. Біреу тамақта сақтайды, біреу асқазанда сақтайды, біреу басында сақтайды, біреу арқасында сақтайды, әркім әрқалай. Қай жерінде сақтайды, сол жерінде ауру пайда болады екен. Келесі үшінші себебі ол Алланың заңдарын танымау, Құдайдың жаратқан заңдарын білмеу. Немесе сол заңдарға қарама қайшы өмір сүру. Мысалы, Алла Тағала айтады, ұрлық жасама дейді, бұл ұрлық жасайды. Біреуді ғайбаттама дейді, ғайбаттайды. Өсектеме дейді, өсектейді. Тілмен де қолмен де зиян тигізбе дейді, тигізеді. Тағы да басқа Алланың өзінің бекітіп қойған ережесі бар, жүйесі бар, заңдылығы бар. Егер құл оған қарсы болса, қарсы жүретін болса, онда Алла Тағала ауру жібереді. Не үшін? Тәубесіне келтіру үшін. Қайттан құл халіне түсіру үшін. Өйткені ол бейсанал түрде, түйсік деңгейінде не болып бара жатыр? Тәкаппар болып бара жатыр. Немесе Алланың берген дүниесін иелік еткен болуы мүмкін. Типа мен құл емеспін дегендей, мен де патшамын дегендей. Міне осындай негізгі үш себебі бар. Осы үш себептің қайсы бойыңыздан таптыңыз, соны жоюға тырысыңыз. Сәйкесінше ауру да кете бастайды деген екен жағы білгір ұстаз дана адам. Сонымен мидағы ісік неден пайда болады? Әдетте мидағы ісік бұл қоршаған ортаны, қоршаған әлемді өзінің дүние танымына мойынсындырғысы келетін, бойсындырғысы келетін, бағындырғысы келетін адамда болады екен. Мысалы, менің өзімнің бір қағидаларым бар, Мен үйге келген кезде тамақ пісіп тұру керек. Балалар тыныш отыру керек, үй тап-таза болу керек, төсек салынып тұру керек, киімдер жуылып, үтіктеліп тұру керек деген секілді өзінің бір қағидаларым бар. Сөйтіп мен үйге келемін, бірақ оның 50% немесе 10% немесе 1% немесе 100% орындалмайды. Сол кезде мен бүкіл амалыммен, бүкіл іс-әрекетіммен, менің өзімнің жеке қағидаларыма барлық үйдің мүшелерін бағындырып, мойынсындырып, қалай да болса да
тәртіпке салуға тырысамын. Және бұл бір емес, бірнеше жылдар бойы жалғаса беретін дүние. Бұл жай ғана үймен мысал ретінде ғой. Ал әдетте бұл көбінесе мына рак аурулар ол бір адаммен қарым-қатынастан емес, ол көптеген адамдармен қарым-қатынастан туындайтын нәрсе негізінде. Мысалы белгілі бір бір руға, ия, белгілі бір топқа, белгілі бір мемлекетке, белгілі бір ұлтқа, ия, сондай бір қатты бағындыру. Мысалы өзге ұлттардың бәрі қазақ тілінде сөйлеу керек, Қазақстанда тұратындар, немесе қазақтардың барлығы тек қана қазақша сөйлесін дегендей. Сондай бір қағидамен өмір сүретін болса және бәрін соған бағындырғысы келетін болса, онда осындай салдар ретінде ми ісігі пайда болуы мүмкін дейді. Және де мұндай адамдар дейді, өте бір беткей дейді. Икемде емес, бір беткей. Болды. Айтсам да, айтпасам да осылай болады. Точка. Немесе бар, кете бер. Сызып қоям. Менің енді әйелім жоқ, немесе балам жоқ. Та-та-та басқа. Және де басқа адамдардың көзқарастарын қабылдауға мүлдем бас тартады. Ешбір адамдардың көзқарасын қабылдамайды. Тек қана өзінікі міне. Менікі ғана. Бұл үйдің иесі менмін ба? Менің ғана айтқаным көз жүреді. Басқаны ешкім қабылдамайды. Енді қысқа былай мысал ретінде айтқаным ғой. Тіпті ол бастық болмасын, тіпті ол үйленбеген бойдақ болсын, тіпті мейлі бір ата болсын немесе әже болсын, айырмашылық жоқ. Бұның барлығы ішкі ойлары, ішкі мінез құлқы, дүние танымы, ішкі бір модельдер, сондай модельдер. Значит, ол адамның өткен шақтарда осы модельдерді құрастыруға белгілі бір ниеті болған, белгілі бір жасырын өзінің бір пайдасы да болуы мүмкін. Окей. Бұл түбінде адамдарға және әлемге деген агрессияға алып барады. Адамдарға және әлемге деген агрессияға алып барады. Егер де адамдарға деген агрессия пайда болса, онда ол адамдарды жаратқан Аллаға да агрессия пайда болады екен. Сөйтіп жаймен-жаймен Аллаға да іштей жасырын реніш, агрессия пайда болады екен. Және ол адамның миы тікелей айтқанда салыстырмалы түрде миы осындай қысымнан қайнай бастайды екен. Қайнаватқан қазанды елестетіңіз. Енді жан жақтан болатқан нәрсені қабылдамай атыр. Немесе бір жағынан қабылдап отқан жоқ ішкімнің дүние танымын. Екінші жағынан барлық адамның ойын өзінің ойына, қағидасына бағындырып, мойынсындырғысы кеп тұр. Ми не болады осын? Ми қайнайды. Қайнайды да сөйтіп ісінеді. Ісіне бастайды. Ми ісінеді. Сәйкесінше не болады? Ол түбі ісікке алып барады. Мінекей осындай негізгі себебін айтып түсіндіреді. Синельников мырзан қалай бұның алдын алуға болады? Қандай профилактикалық жолы бар? Енді тур осы жағдайды алатын болсақ, онда өте қарапайым жақсы қағида бар. Мына хадисте де айтады. Мұсылман дейді, ол қатып қалған ағаш сияқты емес дейді. Мұсылман ол шөп секілді дейді. Шөп қанша жел тұрса да майысады, қайтадан тұра салады. Ал қатайбаған ағаш, қатты жел тұрса сынады, қайтадан тұра алмайды.
Yani bu yerde ikemlik de aytat. Bizdin oylaw jüyemiz ne qurulum ikemdi bolgan sayın so qurulum bizdin janımız sağ bolat, bizdin psikamız sağ bolat. Tüsünür aldın ba? Yani bizge qatıstı emes närseni özümüzge qatıstırıp almaymız. Bizge qajet emes närseni özümüzge baylap almaymız. Bu birinci aytatın närse. Ekinci aytatın närse biz Allah'ın zandarın bilmemiz kerek. Allah Ta'ala qanday zandarı qoyup qoydu? Qanday ережелерді қойып қойды, қандай жүйеге бағынуымыз керек, соны зерттеп, анықтап, соған мойынсұнып бағынатын болсақ, онда әрине профилактикалық жолды таңдаған боламыз, яғни аурудың алдын алған боламыз. Үшіншіден, ішіміздегі жылдар бойы қайсы бір адамға жинап жүрген, әкемізге ме, анамызға ма, күйеуімізге ме, әйелімізге ме, баламызға ма, жылдар бойы жинап жүрген агрессияны босатуымыз керек. Өйткені ол ерте ме кеш пе ауру болып сыртқа шыға бастайды. Тіпті кейбіріңіз уже шығып атқанда шығар. Төртіншіден, біз мына өмірге не үшін келдік, соны біліміз шарт. Бұл өте маңызды нәрсе. Егер әрбір адам мына өмірге не үшін келгенін білмесе, онда ода мақсат болмайды. Мақсат болмағаннан кейін оның бағыты болмайды. Бағыты болмағаннан кейін ол адасат, адасқаннан кейін шатасат, шатасқаннан кейін жатат, ет асай. Ет асалмай жатат сосын. Одан қайта ет асып, шатаспай, адаспай мақсатымызды танып, біліп, өзіміздің мына өмірге келген миссиямызды жан тәнімізбен қабылдап, сол бағытта жұмыс істейтін болсақ, онда біз Аллаға құлшылық еткен боламыз деп ойлаймын. Айтпақшы жандарым сол 10 ер адам мен 10 әйел кісіге осы бүгінгі сабақты бөлісіп қойсаңыздар. Сөйтіп плюс 10 плюс 20 деп жазып қойсаңыздар кім бөлісті мына жерде. Сабақ қалай өтті? Осымен теория бөлімі аяқталды. Енді практика бөліміне өтейік. Бисмиллах деп. Олай болса мен мына жерге қазір нөмірді жазайын. Сол нөмірге хабарласыңыздар. Енді уақытқа қарай көреміз. Мүмкін бір адам мен жеке талқысап көреміз. Мүмкін екі адам мен. Енді рак ауруы ғой бүгін тақырып, иә. Рак ауруын тақырсамай қойық енді. Бір жеңіл кімде осы баспен байланысты ауру бар. Баспен кімнің басы ауырып жүр, да? Кімнің басы ауырып жүр, сол кісілер хабарласса болады бүгінгі неге эфирге. Мен мына жерге нөмірді жазайын, сол нөмірге қазір жазыңыздар. Жазыңыздар деппін ғой, хабарласыңыздар, талқы жасайық. Бас ауруы талқы, қос нүкте 8702. Кейбіреулеріңіз жаттап алған шығарсыздар бұл нөмірді. Әрдайым көріп жүретін кісілер бұл нөмірді жаттап алды. Сондықтан кейде жазатқан кезде хабарласып жатады. Сонымен кім не түсінді, кім қандай инсайттар алды? Сонымен бірге айтайын дегенім, ауру бұл жаман нәрсе емес негізінде. Ауру бұл сигнал. Мысалы, машина кетіп бара жатқан кезде бензин таусылып жатады ғой. Сол кезде белгі шығады, заправканың белгісі шығады, машинаның бензині таусылып жатыр, дереу заправкаға барыңыз деген белгі. Тура сол секілді белгі береді. Ауру бұл белгі. Жаңағы айтқан дүниені дұрыс жасамай атсың деген бір белгі болуы мүмкін. Алло, саламатсыз ба? Эфирдесіз. Алло. Алло. Саламатсыз ба? Қалайсыз? Саламатсыз ба? Мен Шымкент қаласына хабарласып тұрмын. Атым Мадина. Өте қуаныштымын. Жасым 32-де. Бүгінгі тақырыпқа байланысты сұрағым бар еді. Иә, қойыңыз. Иә, мен мамам жасы 56-да. 2018 жылы алғаш бас ми ісігін анықталды. Бір рет басына операция жасалған. Сол жылдан бастап жыл сайын басын МРТ түсіріп, невропатологта учетта тұрамыз, басын өсіп жатыр ма, ісік өсіп жатқан жоқ па, соны бақылап. 2019-20-21 өспеген еді, осы жыл енді қайтадан өсіпті. Бірақ невропатологтар
Қазірше мына көзіңізге, құлағыңызға зиян тиіп жатқан жоқ болса, онда пока осылай жүре тұрсын. Егер өсіп жатса, онда алда операцияның несін айтамыз. Бірақ операция алынбайтын жерде тұр деді. Ол просто Москваға барып, ісіктің сыртынан қатырып тастады. Өшпейтіндей деп. Бірақ 2000 Анаңыз дедіңіз, иә? Анаңыз иә қандай иә адам? Мінезін сипаттап беріңізші. Негізі ол мұғалім. Мұғалім, иә, уже 30-35 жылдан бері мұғалім болып істейді. Үйде 3 бала, 3 қыз, 1 баламыз. Бір баласынан айырылған 98-ші жылы, баласынан 6 жасында. Содан бастап давлениесі басталды ол кісінің. Біз давление деп Неден жүрдік. қайтыс болды баласы? Баласы неден? Жол көлік апатынан. Қатты қайғырды ма? Иә, өзі 3 күлден кейін 11 жыл дегенде көтерген ол баласы еді. Екі қыз ол ғой сонда. 3 қыз, 2 ұл. Ол 98 жылдан кейін 94 жылы тағы бір інім бар. Значит, сол баласының қайтыс болғанын ол кісі қабылдады ма, қабылдамады ма? Бірінші қабылдаған жоқ қой, иә, сенген жоқ. Оны ерте жіберді мектепке. Қазір еске Әкем алған кезде жылайды, жылайды, иә, түсіне кіреді, жылайды әлде де. Сол балам болған кезде осындай болатын еді деп ісік қай кластастарын бетте көрген тұр? кезде. Ау? Ісік қай бетте тұр? Оң жақ, сол жақ? Орталықта, гипоталамустың үстінде тұр. Орталықта ана көзге нерв, құлаққа баратын нервтің ортасында сол нервтерді бүйтіп шырмап өскен деді ғой. Көз и құлақ, көрдіңіз ба? Иә. Значит, көргісі келмеген и естігісі келмеген. То есть естігісі келмейді и көргісі келмейді. Сол ситуацияны, сол болған нәрсені. Наверное, әлі қабылдаған жоқ ол кісі. Әлде То есть қабылдағысы баласының келмейді. өлімін әлі қабылдаған жоқ. Мүмкін сұрап көрерсіз. Сіз осы інімнің өлімін қабылдадыңыз ба? Тапсырдыңыз ба? Аллаға тапсырмадыңыз ба? Егер адам қабылдамаған болса, іштей әлі менің балам тірі келу мүмкін деген секілді немен жүрсе, да, және де ол бейсаналы түрде не болып жатыр? Құдайдың жазған тағдырына қарсы шығып жатыр, былайша айтқанда. Енді ол кісі олай деп ойламайды, бірақ неге менің балам деп сөйтіп сөйлейді де, Но неге неге менің менің балам? балам деген сөз шарт қой уже. Шарт қойып тұр ғой. Құдайға шарт қойып тұр. Неге мен баламды аласың? Иә. 11 жылдан бері Солай. сұраған баланы неге Иә. сен аласың? Сен Иә. кімсің деп жатыр да. Солай көпсі айтады да. Көп Вот. айтады солай. Вот. И содан кейін енді Алла Тағала ауру арқылы белгі беріп жатыр. Сен менің шешіміме неге қарсы шығасың деп жатыр да. Сен кімсің менің шешіміме қарсы шығатындай? Кім сені жаратты? Деп Алла Тағала оны шақырып жатыр өзіне. То есть өзіне шақыру деген сөз тәубеңе кел деп жатыр ауру арқылы. Бас, бұл бас органы общий. Бұл қабылдамау, қабылдауға жауап беретін орган. Мұны бірінші сабақта айтқан болатын. Яғни менің ойымша сіздің анаңыз сол ұлының жаңағы апаттан қайтыс болғанын, өлімін қабылдамай отыр әлі. Кішкене реніші бар сияқты. Тағдырға ма, Аллаға ма? Иә, иә, тағдырға. Солай көп сөйтіп айтады. Неге мен ешкімге жамандық жасаған жоқпын ғой, неге менде сондай деп көп сондай сөз айтады. Кінәлау кетіп жатыр уже. Өзін кінәлау кетіп жатыр. Сөйтіп енді мама өйтіп айта бермеңіз десең ұрсады мен. Оны жақсы мама тауып алыңдар деп. Оны сіз үйрете алмайсыз бәрібір, жүйені айтқанмен пайдасы жоқ. Оны ол кісіге мүмкін осы видеоны көрсетерсіз, мүмкін айтып көрерсіз, мүмкін жеке сеансқа. Бірінші просто видеоны көрсету керек, чтобы түсіну үшін.
Егер адам қасарыса беретін болса, бұл ауру кетпейді. Ауру кетпейді. То есть ауру бұл белгі. Осын түсінуіміз керек. И сіз оны өзгерте алмайсыз анаңызды. Мен сізге айтып қояйын. Қанша жерден талпынса пайдасы жоқ оның. Сырттан біреу айтса ғана өзгеруі мүмкін. И то егер өзгерем десе, қабылдайын десе. Вот. Сол себепті, енді тілеймін енді иншалла, тілеймін. Бірақ көркем түрде жеткізгеніңіз дұрыс. Көркем түрде ұрыспай, кінәламай, просто сезіммен жеткізсеңіз мүмкін түсінеді. Көркем тілмен? Иә, көркем түрде жеткізу. Сезіміңізді. Сіз уайымдап жатырсыз ғой анаңыз үшін. Иә. Yeah. Сол сезімді жеткізу керек и все. Анашым, мен уайымдаймын. Мен сіз үшін уайымдап жатырмын. Сіздің денсаулығыңыз үшін уайымдап жатырмын. Бұлай сөйлемеңіз деп айтқаным дұрыс емес қой сонда. Ол бұйрық. Мен де бұйрық беріп. Иә, бұйрықты қабылдамайды. Әкеше қабылдамайды бұйрықты. Баласының қабылдамайды. Сіз бастық емессіз әкешеңізге. Рахмет. Аха. Құдайласа жазылып кетсін. Жазылып кетсін. Пока, пока, пока не бар. Деуші де. Мүмкіндік бар. Өйткені, нешінші стадия? Не деп айтты? Екі деген. Екінші стадия мүмкіндік жетеді бар. Просто уже 3-4-те метастаз тарап, уже кеш болып кету мүмкін. Сондықтан. Енді қазірде де мектепке барады, енді кішкене адамдармен аралассын, ауруын ұмытсын деп кішкене мектепке барып келіп, өзінің жұмысын, үйдегі жұмыстарын істеп жүреді. Кішкене, бірақ енді сабаққа байланысты, бірақ басы көп жиі ауырады. Мынандай уже ұйықтататын дәрілер ішсе де оған басылмайды да, көп ұйқысыздық. Несі, жалобысы көп. Аптасына кемінде 2 рет аналген димедрол салып барып ұйықтамаса, қайша дәрілерге де ұйықтамайды өз. Жақсы. Жақсы, рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Ем болсын, ем болсын. Ем болсын. Мынау дәстүрлі медицина керек. Онсыз болмайды бәрібір де, бірақ параллельді мына психосоматикалық жағында емдеген дұрыс. Осы екі нәрсені комплексно істейтін болса, адам оңай жеңіл тиімді түрде емделе бастайды негізінде. Ал егер тек қана психосоматиканы алсақ та болмайды, тек қана мынаны алсақ та болмайды. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Шүкір, эфирге қатысқаныма қуаныштымын. Да, супер. Атыңыз кім, қай қаладан болдыңыз? Мен атым Дина, Шымкент қаласынанмын. Дина, Шымкент қаласынан, окей. Қандай сұрақ? Мен жиі басым ауырады да, мен әсіресе ойланған кезде. Содан кейін мына өтінде тас бар дейді, соңғы майлы не алған кезде тамақ дейді, бірақ оған әсер етпейді. Негізі көп нәрсе ойланған кезде көбіне басым ауырады. Именно не ойлаған кезде? Мына проблемалар бар. Көбінесе қаржылай, менде финансы жағдайлар көп болады да, сол уақытта көп ойланғанда. Қай бөлшегі ауырады басыңыздың? Основно мына төбем ауырады. Төбеңіз ауырады. Қазақта төбе, төбе деп жатады, сол төбем ауырады. Қашаннан басталды? 3-4 жыл болды осылай төбем ауырып жүрген. Финансовый сұрақтарды, мәселелерді ойлаған кезде? Иә, финансовый или бір қат нәрсеге переживать еткен кезде. Уайым деген кезде. Асылы басым жарылып кетейін дейді, екіге бөлініп кетейін дейді да. Кей кездерде 6 айда, кейде бір 3-4 айда. 3-4 жыл алдым. Өшіп қалды ғой. Қайтадан хабарлассаңыз, иә? Қайтадан хабарласып көріңізші. Өшіп қалды. Алло? Байланыс үзіліп кетті ғой. Үзіліп кетті, иә. Yeah. Енді 3-4 жыл алдым не болды? Қатты уайым дейтіндей бір жағдай болды ма? 3-4 жыл алдым мен Шымкент қаласына көшіп келдім.
Не үшін? Өзім енді үй салып осы жаққа көшіп келдім, Шымкент қаласына. Жалғыз Содан ба? бері жоқ, отбасыммен, бірақ содан бері менің жаңағы финансовый проблемам көбейіп кетті, уайымым көбейіп кетті. Бойдақсыз ба? Жоқ, бала шағым бар, 4 балам бар. Үйдің қаржылық әлеуметтік жағдайына кім жауапты? Күйеуім жауапты. Ақшаны кім ұстайды? Ақшаны мен ұстаймын. Неге? Өйткені ол кісінің уақытысы жоқ. Ол кісі командировкада көп болады. Жандай жолда көп жүреді. Өзі фурамен айналысады сол үшін. Содан кейін ақшаны маған алып, үйдің барлық финансы мәселесі бәрі менің қолымда да. Сол үшін мен көбіне жаңағы жеткізе алмай кетемін, или отчет бере алмай кетемін ол кісіге. Содан кейін жаңағыдай отбасына финансовый положениеге байланысты басып қойдым. Балаларыңыз бар ма? Балаларым бар, иә. Нешеде? Балаларым үлкен, алды уже 2 немерем бар, үйленген. Одан кейінгісі 25-те. Немереңіз ба, балаңыз ба? Балам. А, бөлек тұрады Балам ғой. 25-те. Иә, ол бұл үлкені бөлек тұрады. Қалған 2 балам бір қызымен үйдеміз. Ұлыңызға тапсырып бере аласыз ба? Жоқ, ол кісіге, ол балаға тапсырмаймын, өйткені ол енді енді жұмыс жасап жатыр, оған ешқандай ештеңе тапсыра алмаймын. Барлық қаражат менде болғаннан кейін мен соны жеткізе алмаймын ба, или не сонда проблемамды айта алмаймын ба, ашық сөйлесе алмаймын негізі. Кіммен? Үйдегі жаңағыдай отбасылық жағдайларды, жаңа ақша жайлы ашық сөйлесе алмаймын күйеуіммен. Сол уақыттарда қатты басым ауырады. Ішіндегін жеткізе алмаған кезде менде мида жарылыс болады. Дәл қазір сондай ситуацияда тұрмын, өйткені берген Шымкентке не үшін ақшасына. көштіңіздер? Шымкентке не үшін көштіңіз? Осы жақтан үлкен үй салдық, сол үшін көштік. А не Сол үшін үлкен үй оның салдыңыз? үстіне А не үшін үлкен үй салдыңыздар? өйткені балдардың бәрі осы Астанада болды, қаладан жақында болсын соларға деп, қалаға жұмысқа балдар өскеннен кейін жұмыс бабымен көбінесе балдардың жұмысы осы жақта болғаннан кейін осы жаққа көштік біз. Балалар үшін көштіңіздер ма? Балдар үшін көштік та, бірақ сол келгелі мен жаңа финансовый жағдайыма ешқандай не қоя алмай тұрдым. Мен басым қатты ауыра бастады, кейін кезде уайымдай бастадым. Сол жаңа сіздің эфиріңізге кірмей, сізге былайша сабақтарыңызға қатыспаған, бірақ эфирларыңызды, прямой эфирларыңызды жібермеймін, қарап отырамын. Ақшаны не істейсіз? Мен қазір үйдемін, жұмыс жасамаймын, Вот ақша жұмыс түсті жасамаймын. қолыңызға. Оны не істейсіз? Ақша түскенде бенде қазір кредитім бар, соны жауам. Сол қалған ақшаларды жаңа күнделікті сол кредиттен артылмайды негізі. Болма сол ғана ма? Соны ойлайсыз ба сонда? Жоқ, сол ғана емес, енді алдағы мен өзіме талапты көп қоятын сияқтымын. Қазір сіздердің сабақтарыңызды естіп, басқа психологтарға қатысып отырсам, өзіме талапты көп қоямын да, содан соны жаңағыдай жеткізе алмағаннан кейін, Қандай? талабым, өзіме қойған талабыма жете алмағаннан кейін көп сон проблема қыламын ау деп ойлаймын өзіме. Сіздің эфиріңізге қатысқалы өзіме солай шешім қабылдадым. Енді? Не үшін Енді талап қоясыз өзіңізге? соған жету керек ертерақ деп, мысалы мақсат арман дейді ғой, соны мақсат арман емес, өзіме талап, бұл мынаны істеуім керек, ана соны жете алмасам, ол насчет финанс қой, енді мынаны алуым керек, мынаған жеткізуім керек, мынаған баруым керек, сол болмай қалса менде осы бас ауруы пайда. Қабылдамайсыз. Нәтижені Қабылдай алмаймын, қабылдамау. иә, Нәтижеге дайын болмау. дайын болмау, иә. То есть сіз фокусын нәтижеге қойғансыз, значит. Процесске емес. Мүмкін Нәтиже соны кімдікі? тіке шеше алмай. Нәтижені кім береді? Түсінбедім сұрағыңызға. Нәтижені кім береді? Нәтижені білмеймін, өзім сол нәтиже шығара алмаймын ешнәрсе. Мысалы, ерлі зайыпты үйленді. Неке түні болды.
Жыныстык карым-катнаш жасайды, бирок бала көтөрмөйт. Бала көтөрүү кимдин колунда? Әйелдің қолында ма? Әйелдің қолында, дұрыс айтасыз. Еркектің қолында ма? Меніңше әйелдің қолында деп ойлаймын. Точно? Точно. Жоқ. Дұрыс емес па? Қалай ойлайсыз? Кімнің қолында? Мен үшін әйелдің қолында сияқты. Әйелдің қолында? Әйелдің қолында болса, ондай еркексіз ақ бала көтере бермейді ма? Жоқ, енді әйелдің денсаулығына байланысты сондай деп ойлаймын да. Енді бізде Оның қазақта денсаулығы кімнің бала қолында? көтермесе әйел кінәлі ғой, сол қалыпты кеткен менталитет шығар. Ну вот, значит, бүкіл үйдің проблемасын кімді кінәлап жатыр? Өзімді ма? Кім кінәлі? Мен кінәлім. Ну вот. Не үшін? Өйткені жаңағыдай табысты құрастыра алмаймын, үйге келген ақшаны құрастыра алмаймын деп ойлаймын. Кім айтты құрастыру керек деп? Білмеймін, өзіме солай талап қойған сияқтымын. Кім қойды? Кім? Өзім. Не үшін? Білмеймін. Кім білет? Бейсаналы түрде шығар, бірақ енді әйел бәрін құрастыру керек, жеткізу керек деген Кім өзімде бір айтты оны? қағида сияқты қалыптасқан өзімде. Сол қағидаға бағындырып жатсыз да нәтижені. Жаңа сіз айттыңыз ғой, миды бір адамға бағындырмаса адам сол не дейді жаңа ауру пайда болады деп. Мен қазір өзімнің бас ауруым Сол сосын қағидаға бағынбай жатыр, сол қағидаға тура келмей жатыр сіздің әрекеттеріңіз. И содан кейін бас ауырады. Енді мен оны қағидамды жаңағыдай өзгерту үшін не істеуіме болады, қандай кеңес бере аласыз? Вообще қағида қоюың керек емес. Қалай болса солай өмір сүру керек па, мақсат қоймай? Мақсатты сіз өзіңізге ғана қойыңыз. Бүкіл отбасымыз. Өзім істей алатын жұмысқа ғана деп жатсыз ба? Мысалы тамақ пісіре аласыз ба? Соған ғана мақсат қоясыз. Жаңа рецепттерді үйрену мысалы. Или жұмыс жасайсыз ба? Сол жұмысқа байланысты. Қалай осы өнімді көбірек адамдарға ұсына аламыз? Вот. Ал қалған адамдарға жауап бермейсіз. Олардың өздерінің ойлары бар, қағидалары бар. Соны мен өзіме бәріне жаңағыдай жауап беремін деп өзіме бір мақсат па или қағида ма қойып алған сияқтымын да қазір сіздің Сіз айтып эфиріңізге жатырсыз қарап ғой, отырсам. үйдегі ақшаны әйел құрастыру керек, құрастырылмаса ол кінәлі деген. Значит, бұл біреу арқылы орнатылған и біреу арқылы өзіңізге орнатып алғансыз немесе. И өз өзіңізді түрмеге қамап қойдыңыз. Өзіңіздің қағидаңызға, өзіңізге. Менде ана күйеуімде бір не бар да, мен саған әкеп бердім осыны жеткіз деген бір Ну и өзінің что? бір сөзі бар да, соған мен өзімді кінәлі есептейтін сияқтымын қазір сіздің сөзіңізге қарасам. Ол сіздің қағидаңызға сәйкес айтып жатыр да. Сәйкесінше реакция Мен болып жатыр. енді өзім сондай тартып отырмын деп ойлап жатырсыз ба? Өзім ойымды ол солай Жоқ, айтып сол отыр деп нәрсені жатырсыз. көріп жатсыз негізінде. Күйеуіңіздің именно сол сөздеріне мән беріп жатсыз да сіз. Жеткіз деген сөз Енді не ол? Қалай түсінесіз? а Жеткіз дегенді қалай түсінесіз? жеткіз деген бәрін орын ойына қойып ешқандай қарыз болмау деген мағынаны мен білемін. А мен всегда оның әкелген ақшасына жеткізе алмай қалған, то мне кредитке құйсам үйге жетпейді, үйге құйсам баратын жеріме жетпейді. Вот Сол сол кезде қандай сезім болады? өзім кінәлаймын. Ну вот. Значит. Өзімді кінәлі деп есептеймін да. Сөйтем да Значит, қанша өзімді осылай ол кінәлаған сайын. жауапкершілікті алмау керек. Дұрыс па? Фокус деген неге аударамын мен қазір да? Қазір сіз Ол қалай кеңес? жауапкершілікті алмау керек. То есть шешімді алдыңыз ба? Ол үлкен жауапкершілік. Әйел үшін шешім шығару ол қиын әйелге. Содан кейін сіздің миыңыз ауырып кетеді. Иә, сол содан Шешімді көп еркекке берген жатып қалған мен. Алла Тағала.
Шешімді ма? Шешімді еркекке берген. Сондықтан еркектен іздеу керек шешімді. Мынандай мәселе шығып тұр отағасы. Білмеймін қалай шешетінімді. Жолын көрсетесіз ба маған? Сізге айтады, бұны бүйт, бұны сүйт деп, и все. Сіз тек Мен вообще осы орындайсыз. ақша көп келген сайын мен осы басым көп ауыратынын байқадым. Соның күйеуіме ақшаны ұстамаймын, өзің ал десе мен уақытым жоқ, отбасыға қарауға мен саған тауып беремін болды. Мен міндетім сол қалай жеткізесің өзің білесің дейді да. Бірақ үйге қанша ақша көп келген сайын мен сонша жеткізе алмай қалдым да, и менде басым ауырып көп ауырады. Менде қайта ақша жоқ болса мен рахаттанып өмір сүремін. Қалай ақша үйге келеді менде сондай андай. Дрожь деп айтады ғой, дірілдеп қалай жеткіземін қайда қоямын деп сөйтіп жүрген еще көп қарыз болып қалды ғой. Паника басталды ма сосын? Паника Қарыз, басталып тұр. қарыздың пайда болу себебі сол ғой. Көп ақшадан қорқу. Көп ақшадан қорқу. Өйткені сізде, наверное, ақшаны жұмсаудан қателесу қорқынышы бар сияқты. Иә. Егер қазір мен мынаны былай жұмсасам, а вдруг қате болып қалады и сосын мені ұрсады. Мамам, папам ұрсады. Наверное, сізді ұрысқан кішкентай кезіңізде жиі. Кішкентай Неге кезімде емес, жұмсайсың? менде күйеуімде көп сондай, сен өмір жеткізбейсің, сен өмір осындайсың, әйел деген жеткізіп отыру керек, соны сен қанағатшылшылсың. Енді мен жеткізе алмайын деп айтсам оны басқаша түсінеді, сен қанағатшылшылсың, сол үшін сенің ақшаң жетпейді деп. Әдетте ол оған дейін болады негізінде. Ол Бала күнде ма? отбасылық қарым қатынаста. Өзіңіздің әкеңіз бен анаңыздың арасында қарым қатынас ақшамен байланысты. Содан да көшіріп алу мүмкін мысалы. Енді оны қалай өзгертсем болады алмас хан? Мырза десеңші, ханым емеспін ғой. Мырза деген ақын деп мен солай неғамын да, сіздің ағылшынша жазылған ғой шеріңізге, содан онша Аха, кешіріңіз. алмаз ақын. Окей. Біріншіден жаңағы қорқыныш үрейді алып тастау керек. То, что ақшаны жұмсасам, мен қателесіп қалам деген. Ақшаны егер мен қазір мынаяқа істесем, а вдруг мен қателесем, и сосын банкрот болады, или қарызға одан сайын бата бастаймыз деген секілді. Екіншіден шешім шығаруды қою керек. Шешімді еркекке постоянно итеріп отыру керек. Еркекке, ер адамға. Или балаңызға, или әкеңіз, жаңағы күйеуіңізге, балаңызға, или күйеуіңізге постоянно шешімді итеріп отыру керек. Мен мына жерде мынаны шеше алмай жатырмын, маған көмек керек. Мен білмеймін қалай шешетінімді, срочно И сол шешіп шешіммен келісу беріңіздер деп. керек. Ну, конечно, онда не үшін сұрайсыз? Сол Онда не менде үшін сұрайсыз? келіспеушілік қой, менде өзім білем деген көп сияқты. Қазір сіз оған разы болуыңызға қарап отырсам, өзімді де талдап отырсам, өзім білем деген көп сияқты. Оны шешіммен келіспеуге байланысты менде сондай Ну, блоктар көп болады деп сол ойлап отырмын. келіспегеннен кейін бас ауырады да. Өйткені шешімді өзіңізге артып алғансыз жауапкершілік ретінде. Ол еркектің функциясына кіретін нәрсе негізінде. Еркектің қызметіне кіретін нәрсе. Оны әйел жүктеп алса, онда оның өмірі ауырлай бастайды. И қиыншылыққа тола бастайды. Сол себепті еркектің жүгін әйел көтермеу керек. И сәйкесінше еркекте әйелдің жүгін көтерудің қажет жоқ. Вот. Орын ауыстырып алған десеңші. Иә. Дәл солай. Енді қазір фокусты неге аударамын, сіздерде фокус деп айтып жатасыз ба? Курсқа қатысамыз. Курсқа? Иә. Мен қайсы курсын жүріп жатырсыз сізде? 120 күн марафон деген бар, соған қатысқан дұрыс. Қанша тұрады ол курсыңыз? 140 мың. 4 айға. 4 айға. Жақында басталады ма? 29-нан басталады. И как раз Каспиден 12 айға бөліп төлеу басталады сол күні. Просто қазір брондап қой керек 10 000 теңге төлеп. И сол күні қалған ақшасын Мен де өзіңіз қазір сол 2 айдың несін төлей алмағаннан каспиім жабылып тұр ғой. Жаңа сіз ондай брондап қойған көп дегенге қой. айтып жатқаным. Басқа адамдардың каспилері бар ғой. Сол арқылы брондап қоямын. Иә, иншалла. Рахмет. Рахмет сізге. Жақсы. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Басыңыз жазылып кетсін. Рахмет. Ем болсын.
Құдай қаласа. Алла разы болсын. Алла разы болсын. Окей, кім не түсінді, кім қандай инсайт алды, мына жерге бөлсеңіздер. Және де, не деуші еді? Қандай сұрақтарыңыз туындады, жазсаңыздар. Бөліп төлеуге бола ма? Иә, бізде орталықтың атынан 4 айға бөліп төлеуіңізге болады. 140 мыңды 35 мыңнан немесе Каспидің 12 айлық бөліп төлеу рассрочкасын алсаңыз болады. Курс 29-да басталады иншалла. Туғаныңыз құтты болсын дейді. Әмин, рахмет. Курсыңызға қатысқан дейді. Ой, күшті, күшті. Қай курсқа қатысыңыз, қай дистанцияға, қай топқа? Еркектің басы ауырмаса сонда. Былай қарасаңыздар, еркектің басынан қарағандай әйелдің басы көбірек ауырады. Бірақ еркектің де басы ауырады, бірақ оның уже бөлек мәселе. Каспийсіз төлесе бола ма? Конечно, төлесе болады. Үшінші дистанцияны қайта өтсем бола ма дейді. Болады, болады. Ол үшін Камшатқаның ба жазыңыз. Қай топ үшінші дистанцияны бастайын деп отыр, сонымен бастап кетсеңіз болады. 20 марафон супер, әр адам қатысу керек деді. Ой, рахмет, Алла разы болсын. Бір Аллаға тапсыру керек екенін түсіндім, барып қойып мана. Ай, молодец. Саламатсың, мен желке жағым қысып ауырады, себебі білмедім. Желке мына жақ қой, енді алдағы уақытта мына именно мойын омыртқа бойынша нені өтеміз, сабақтарды өтеміз. Мойын омыртқа, кеуде омыртқа, иық, желке, осыларды өтеміз. Ол нені білдіретінін айтамын, құдай қаласа. Сосын жеке қабылдау жайлы жаңа басында біреулер сұрады. Оны дайректке жазсаңыздар. Иә, жекеме жазсаңыздар. Мына телефонға жазудың қажеті жоқ. Бұл телефон WhatsApp көрмеймін. Бұл телефон WhatsApp-ын көрмеймін. Мен нөмірім басқа WhatsApp-та. WhatsApp нөмірім басқа нөмірде. Немесе осы Instagram-дағы дайректке жазсаңыздар, жауап беремін. Жеке қабылдау жайлы. Жетіспеші топта болдым. Про что будет курс дейді? Курс ол өзіме өзім психологпын деп аталатын курс. Ол жерде 4 айға бөлінген. Бірінші ай адам өзінің ішкі жан дүниесімен жұмыс жасайды. Ішкі трансформация, блоктарды шешу. Екінші айда қарым-қатынас. Үшінші айда қаржы, ораторлық өнер. Төртінші айда отбасылық қарым-қатынас, жыныстық қарым-қатынас. Бала тәрбиесі, құрсақ тәрбиесі сол жайлы болады. Ұйықтай берудің себебі неде дейді? Ұйқының қанбағаны шығар. Күйеуінің басылығы ауырып жүреді, не үшін екен? Бас ауыру тақырыбын бірінші дәрісте айтқан болатынмын. Соны көрсеңіз болады, немесе күйеуіңізге көрсетсеңіз болады. Судырық не үшін? Судырықтың себептері әртүрлі, әртүрлі. Оны да алдағы уақытта қарастырамыз. Басыңа артық жауапкершілікті алмау деген инсайт алдым, молодец. Менде де осындай қорқыныш болатын еді, шешімін тауып трансформация жасадым, бәрін Аллаға тапсырасын, Алла өзі реттеп шешеді, молодец. Менде давлением бар, басым ауырады дейді. Давлениеға бөлек гипертония ғой енді, оған бөлек бір тақырып жасаймыз. Жалпы давление бұл ішкі қысымнан пайда болады. Өзімшілдікті доғару керек, ашық болу керек, молодец. Молодец. Күйеуім түнде ұйықтап судорогасы ұстайды дейді. Судорог не үшін болады? Оған бөлек тақырып жасаймыз, құдай қаласа. Оның да себебі әртүрлі. Әртүрлі. Салағыңыз қанша тұрады дейді. Қысқа бір реклама айта салайын осы жерде онда. Скриншот жасап алсаңыздар болады. Өзіме өзім психологпын, 20 күндік онлайн курсым. 29-шы сәуірде бастаймыз. Осы алдымыздағы қасиетті жұма күні, қасиетті Рамазан айында қасиетті жұма күні бастаймыз, иншалла. Курстың құнылығы 300 мың теңге, бірақ скидкімен 140 мың теңгеге сатып алсаңыздар болады. 28-іне дейін скидкі жүреді. Алғашқы 4 күн тегін. 4 күн тегін болады, сондықтан ешқандай ақы төлемей-ақ алғашқы 4 күнді оқысаңыздар да болады. Кішкене түсіну үшін бұл қалай өтеді, форматы қалай,
дәмін көрсеңіздер болады, курстың дәмін көрсеңіздер болады, сөйтіп ары қарай уже төлемін жасап қатыса берсеңіздер де болады. Немесе қазірден бастап осы скидкамен қатыссаңыздар да болады. Айына 35 мыңнан түседі. 35 мыңнан бөліп төлесеңіз болады, немесе бірден 140 мыңды төлеп қатыссаңыздар да болады. 29-ына акция басталады Каспиден, 12 айға бөліп төлеу. Просто қазірден бастап брон жасап қойсаңыздар, 10 мың теңгемен сіздің неңіз орныңыз сақталады Құдай қаласа. Тіркеу нөмірі 8777-679-8140. 8777-679-8140. Осы нөмірге WhatsApp-қа жазыңыздар, сіздерге толық ақпарат жібереді. Келістік па? Скриншот жасап алсаңыздар болады осыны. Неше ай оқылады? 4 ай оқимыз, Құдай қаласа. 4 ай оқимыз. Ұйқының қанбау себебі ол, наверное, дұрыс ұйықтай алмау. Ұйқы режимінің бұзылуы. Ерте жатпау, кеш тұру. Сосын энергияны дұрыс басқара алмау. 8 айлық баламда атопический дерматит барлық денесінде неден болуы мүмкін айтыңызшы дейді. Енді 8 айлық болатын болса, әдетте ол ата-анасының арасында қарым қатынас, анасының жан дүниесіндегі бір күйін, халін көрсетуі мүмкін бұл нәрсе. Тері аурулары, сосын анау аллергия жайлы бөлек тақырып болады алда. Сәттілік дейді. Жүрек ауруы. Жүрек ауруына да бөлек тақырып жасаймыз. Жалпы жүрек бұл өте керемет тақырып. Жүрек махаббаттың, қуаныштың символы. Адамның өмірінде махаббат, қуаныш жойылса, кіргізбесе, кете басаса, жүрекпен проблема пайда болуы мүмкін. Көкірек ауруына тоже бөлек тақырып жасаймыз. Сәлеметсіз бе, баламның сабақтары. Сабақтағы бағасы өте маңызды деген үлкен бас ауруым бар. Дұрыс емес екенін білсем де соған келіптірілем. Қайтсем осы ойдан арылам дейді. Бұл негізі балаңыздың сабағы емес, өзіңіздің сабағыңызға байланысты нәрсе. Өзіңіз сол программаны бала кезіңізде, мектеп кезінде орнатып алғансыз, наверное. Оған әкеңіз немесе анаңыз әсер еткен болуы мүмкін. Сабақты 5-пен оқысаң жақсы көрем, 5-пен оқымасаң жек көрем деген секілді. И сәйкесінше баланы жақсы көру үшін ол 5-пен оқу керек деген шартта болуы мүмкін сізде. Пока балаңыз 5-пен оқымағанша сіз оны жақсы көрмейсіз. Ерте тұру үшін ертең әдетке айналдырған жөн. Ерте тұру үшін ерте жату керек и все. Курс қалай болады? Курс онлайн форматта болады. Кез келген мемлекеттен, қаладан, ауылды мекеннен қатыса аласыз. Ең бастысы интернет болса болды. WhatsApp, электрондық почта, и Яндекс Диск деген осы үш маңызды программа болса болды. Барлығы YouTube болу керек, сосын барлық сабақтар жазылып қойған, алдына жазылып қойған, ол сіздің электрондық поштаңызға жіберіледі. Таңғы 5-те, таңғы 5-те тұрып қарайсаңыз да болады, немесе түсте сағат 2-де ашып қарасаңыз да болады. Ол ақпараттар сіздің поштаңызда қалады, және де кешкі 10-ға дейін сабақтарды қарап көріп орындап есеп тапсыру керек. 3 күн оқу, 1 күн демалыс. Өткен жолдасымды жіберу қиын болып жатыр, не істесем болады? Бұл жерден психолог керек сізге. Мықты, осы тақырып бойынша тәжірибесі бар. Жеке өз басымда бұл мәселе бойынша практика бар менде. Бірнеше жыл бойы бірнеше адамдармен, қайтыс болған адамдарды жіберуге көмектескен болатынмын. Жеке қабылдауыма жазылсаңыз болады. Дайректке жазыңыз ол үшін. Қазір Рамазан айының құрметіне деген мақсатпен, ниетпен менде жеңілдік болып жатыр. Көп ауруларға байланысты YouTube-та бар ғой сабақтар. Сіздің YouTube-тан іздеп көріңіздер дейді. Иә, жалпы бастан аяққа дейін аурулардың психосоматикасын YouTube-та салған болатынмын. Көрсеңіздер бар, тегін тұр.
Жақсы, осымен уақытымыз тамам. Алла разы болсын. Лайк басып, комментарий жазып, менің YouTube каналыма да тіркеліп қойыңыз. Instagram канал, парақшама және де Telegram каналыма тіркеліп қойсаңыздар болады. Аудио видео нұсқаларын сол жаққа сақтап қоямын. Саламын. Және 10 ер адам мен 10 әйел кісіге осы бүгінгі сабақты бөлісіп қойсаңыздар. Көрсін, білсін. Бәріміз ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздейік. Бүгінгі сабақ именно осы ауырмайтын жол іздеуге арналған сабақ. Бәріміз аман болайық, тәніміз де, жанымыз да сау болсын. Ізгі ниетпен бақытты, бай-қуатты адамдардың рухани ұстазы Алмас Ақын. Йо, сау болыңыздар.